Кеше кешкісін сағат 21:00 шамасында Тауке хан даңғылы мен Момышұлы көше қиылысында ірі жол көлік оқиғасы тіркеледі. Мұнда Митсубиси мен қоқыс таситын ГАЗ 53 маркалы автокөлік соқтығысқан. Қатты соққы салдарынан жеңіл көлікте болған екі азамат жарақаттанған. Оқиға басына келген жедел жәрдем бригадасы оларды ауруханаға жедел алып кетті. Ал екінші жүргізуші болған жағдайда түсіндіруге тырысты. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары шара барысында Daewoo Nexia автокөлігін тоқтатады. Жүргізушінің құжаттарын тексеру кезінде оның уақытша жүруге берілген куәлігінің мерзімі өткені белгілі болған. Осыны ескерген жол сақшылары Nexia автокөлігін ақылы тұраққа алып келіп жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырды. Жол патрульдік полициясы полкының қызметкерлері ұялы телефонды ұрлаған ұрыны ұстады. Бұл оқиға негізі жаз айында болған. Екі тарап бір тойханада жұмыс істеген екен. Сол кезде ұялы телефоннан жәбірленуші айрылып қалған көрінеді. Евразия тойханасы бар ма жердегі? Сол жерде жұмыс істегенбіз. Жұмыс істегенде бұл кісі соның ішіне қоғыр болып жұмыс істеген. Мен посудасы болып істегенмін соның ішіне. Екеуміз де кухняда істегенбіз. Бір күні соттың кішкене светі жанбай қалды да. Сөйтіп свет жанбай қалғаннан кейін бұған мен бұл айтты. Менің жолдас балам бар базарда. Ертең мен сізге сол базарға кетіп қалғанда ала кетіп бесплатно көрсетіп алып келеміз, істетіп алып келемін. Сөйтсем мен ертеңіне барсам бұл жұмыста жоқ. Жұмыс таппадым. Ар күні бардым, неге жел шығып кеттім да, мен істей алмадым да, ауыр болғаннан кейін жұмыс. Сосын ертеңіне барсам қазақ сайты, ойбай оған неге бересің сен? Мен де мына магазинге 6000-7000 зат алып, продукт алып, лақтырып кетті бұл бала. Бұның документі жоқ, мені ақымақ болған сенім, бұл Ташкенттің адамы екен. Беловодтада тұрмайды екен, іздемеген жерім қалмады бұл адамды мені. Деп мына жақтағы... Қандай соттыңыз алып кетті? Менікі жаңағы Ситри. Тура көрсетейін ба, қандай мынандай сотка ғой міне, мынандай сотка алған, балама қайтып сатып бердім базардан барып мен. Мен магазиннен сұлпақтан алғанмын 19000-ға. Күдікті азаматтың жеке басын анықтау барысында оның Өзбекстан Республикасының азаматы екені белгілі болды. Ол ұялы телефонды сатып жібергенін мойындады. Сотканы есептен алып кеттіңіз? Ремонтқа апарысқа апарды. Сатып жібердіңіз ба сотканы? Сол ремонт болмағаннан кейін сол өзі істеді, содан кейін мен сатып бердім. Қаншаға сатып жібердіңіз? 7000 теңгеге сатып келгенмін. 19000 көп. Кінәңізді мойындап тұрсыз ғой, алып кеттіңізді. Иә, алған мен. Қалған ісім сол. Сақшылар екі тарапты да жергілікті аудандық полиция бөліміне жеткізіп, іс материалдарды тергеуге тапсырды. Егер де Сезіктің жасағаны толық дәлелін тапса, ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 175-бабымен жауапқа тартылатын болады.